Сәлем баршаңызға, менің есім Мархабат, сіздермен бірге бүгін фисташковый рулет дайындаймыз. Өте әдемі және өте дәмді болып шығады. Алдымен ыдысымыз және де миксеріміз құп-құрғақ болу қажет. Ешқандай да су болмау керек. Енді ыдысымызға жұмыртқан ағын қосып, 1-2 минут массамыз ағарғанша миксерлейміз. Содан соң қант қосып, 5-6 минутта ұзақ миксерлейміз. Төңкерген кезде өзінің формасын ұстап тұруға жет. Міне тексерген кезде. Осылай енді фисташканы блендерден өткізіп, оған ұн қосамыз. Міне екеуін осылай араластырып, меренгаға қосамыз. Жоғарыдан төмен қартай лопатканың көмегімен араластырамыз. Ақырындап жасау керек, өйткені біздің меренгіміз отырып қалуы мүмкін. Және де бұл процесті өте тез жасаймыз. Енді пергамент қағазын, қандай да пергамент қағаз болмасын, міндетті түрде осылай майлап шығу қажет. Массамызды салып, тегістеп шығамыз. Менде пергамент қағазы аз болып қалғасын. Мен тағы да біреуін дополнительно қостым. 180 градуста қызырылған пешке 20-25 минутқа саламыз. Енді кремне кірсеміз. Алдымен кремэттіні өстіп жұмсартып аламыз лопатканың көмегімен. Одан соң оған маскарпоны саламыз. Маскарпоның салма қойға да болады. Екеуін біреуін салсаңыздар да болады. Енді жұмсартып тағы миксерлеп аламыз екеуін. Содан соң міндетті түрде тұңғыштан шыққан сливкиді 33-35% сливке саламыз, және де қант ұнтағын қосып, жақсылап тұрып миксерлейміз. Қоюланғанша, міне бізде осындай крем шығады. Енді коржымыздың жан жақтарын алып тастау қажет. Міне осылай тегістеп, содан соң крем жағып қойып, 10-15 минуттай ұстап, содан кейін барып, ораймыз. Әйтпесе, сіздің коржыңыз сынып қалуы мүмкін. Бірден крем жаққаннан кейін орауға болмайды. Содан соң өзіңіздің қалауыңыз бойынша әсемдейсіз. Мен осылай насадкіге қалған кремді жағып, үстіне құлпына қойдым. Жасап көріңіздер. Егер де ұнап жатса, лайк басып, мені стористеріңізде белгілеуді ұмытпаңыздар. Сіздермен бірге болған мархабат.